Мемлекеттік мекемелер мен мектептерде талқыланып жатқан президент жолдауы енді ағылшын тілінде түсіндіріле бастады. Өзге елде емес, Қазақстанның өзінде. Оның алғашқы бастамасын көп тілді еркін меңгерген Саясат Нұрбек бастады. Мұндай бастаманы Астанадағы қазақ-түрік лицейі қолға алып белгілі саясаттанушы жолдауды үш тілде оқушыларға жеткізді. Оқу ордасының басшылығы мұндай қадамға шәкірттерінің дені әртүрлі жағдаймен шетелде жиі болғандықтан бардық деп отыр. Атап айтқанда бүгінгі дейін Қазақстандағы 26 қазақ-түрік лицейінің оқушылары халықаралық олимпиадалардан 1,5 мыңнан астам медаль иемденіпті. Осылайша нұрлы жолдың артықшылықтарын мектеп қабырғасында ұсынған түлектер сыртқа шыққанда өзгелерге түсіндіреді деген үмітте.